Олдың баласы немере, ал қыздың баласы кім? Немере ме, жиен бе? Бүгін осы төңірегінде әңгімелесеміз. Есенсіз бе көрермен жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі тақырыбымыз нағашы мен жиен деп аталады. Егер айтар ой-пікірлеріңіз болса, бізге хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82. Бүгін бізде қонақта театр және киноактері Сағындық Айтмұхамедұлы және дефектолог зейнеткер Қарлығаш Карбузқызы апайымыз келіп отыр. Студиямызға қош келдіңіздер. Рахмет. Сіздерді көргенімізге өте қуаныштымыз. Енді бүгінгі тақырыбымыз жалпы нағашы мен жиен деп алып отырмыз. Жалпы қазіргі уақытта көбісі осы жиен дегенді білмей жатады, иә? Жалпы өзі қазақ халқы сонау ертеден ұрпағына ат қойып, енді айдар таққан халықпыз ғой. Жалпы әрбір сөздің мән мағынасына аталуына ерекше мән беріп отырған. Жалпы өздеріңіз айтып өтіңіздерші, немере жиен дегеніміз кім, және де қазақта осындай атау бұрын болып беді? Қарлығаш апай. Мынау алып отырған тақырыптарыңыз өте өзекті. Уақытында керек дүние. Шындығында жаңа өзің айтып отырғандай, осы кезде мынау нағашының кім екенін, жиеннің кім екенін ажырата білмей жататын жұрт көп енді. Сондықтан мына тақырыпқа сай, бүгін енді біз осы нағашы мен жиеннің ерекшеліктерін, олардың бір-біріне деген қарым-қатынасын, нағашының кім екенін, жиеннің кім екенін айтып беруге тырысайық, сұрақтарды қоя жатар. Енді осы тақырыптың өзіне келетін болсақ, бізде қазақ халқында нағашы жұртын жақсы қастерлеген ер жігіттің нағыз жұрты, нағашы жұрты деген. Мынау сондықтан да неге солай нағашы жұртын құрметтеген? Себебі нағашы ол анасының төркіні, анасының шыққан жері. Сондықтан біздің қазағымыз аналарды құрметтейді. Соған сай анасының шыққан тегін, қай жақтан келгенін, қай ел екенін, нағашының кім екенін кішкентай кезінен баланың бойына сіңіріп айтып отырған. Енді қазіргі кезде көбінесе бәрін үлкен кісілердің өздері де кейде айтып отырады. Ұлдың баласы да немере, қыздың баласы да немере. Бірақ оны ажыратып айтқан дұрыс. Біздің қазағымыз айтқан тегін білу керек, тегін білмеген тексіз деп қатты сөзді айтқан. Сондықтан кімнің кім екенін ажырата білу, ол мына болашақ біздің өсіп келеатқан ұрпағымыз үшін де, және осы қазіргі ортаға байланысты үлкендердің де, кішілердің де біліп жүруі керек. Жиен деген әрине қыздың баласын біз жиен дейміз. Ол баладан дүниеге келген баланы біз немереміз дейміз, иә. Сондықтан қызың баласы келсе жатсынбайды, нағашы әр уақытта құшақ жая қарсы алады, себебі біздің жиеніміз келді дейді. Жиенді қазақтар ерекше құрметтеген, ол туралы көп дәстүрлері де бар. Осы мына сөз барысында біз оғанда тоқталып өтерміз. Енді әзірше менің осы айтарым, біз нақты білуіміз керек, нағашының кім екенін, жиеннің кім екенін. Енді Сағындығаға, жалпы әр түрлі салт-дәстүрлерімізді қазір біз бұрмалап аламыз, өзімізге ыңғайлы етіп, мысалы жиен құрық деп аталады, мысалы осыны кеңінен айтып өтсеңіз, сіз ол қандай дәстүр? Мынау қазақ халқында өзі бүкіл біздің өміріміз салт-дәстүрімізге әдет ғұрымымызға тығыз байланысты, сонымен өрбіп отырған. Сондықтан да біз әрбір осы қазақ қоғамында болып атқан дүниеге атын атап, түсін түстеп, жаңағыдай аттарын беріп отырғанбыз. Ал енді осы міне нағашы мен жиен туралы әңгіме болып атқаннан кейін жиен құрық, жиен құйрық деген салт дәстүрлеріміз бар. Жиен құрық дегеніміз мысалы қыз ұзатылғаннан кейін, бір жылдан кейін төркіндеп келген кезде жалғыз келмейді. Және де өзінің Құдай қосқан қосақ күйеуімен тағы екеуі деп те келмейді.
Сағындыға, ренжімеңіз, сөзіңізді осы жерден бөліп, сюжетке кезек берекші, одан кейін біз сөзімізді жалғастырамыз. Экранға назар аударыңыздар. Халқымыз үшін жиеннің орны қашанда бөлек болған. Қыздан туғанның қиығы жоқ деп оған үлкен құрметпен қараған. Жиенді ұрғанның қолаяғы қалтырайды деп ырымдайтында біздің ел. Дәстүрімізде жиенге байланысты түрлі ырым жоралғылар бар. Соның бірі жиен құрық. Кей жерлерде қырық серкеш деп аталады. Ес біліп етек жапқан сәттен нағашылары үйірлі жылқы ішінен бір тай атайтын болған. Оны бәсіретай немесе жиен құрық дейді. Яғни жиен құрық салған тай деп есептеледі. Аталып қойған тайды союға, я болмаса басқа адамға беруге болмайды. Жиен үшін де нағашысы сыйға тартқан жылқының орны ерекше болған. Бұл дәстүр сонау Тәуке хан тұсында қазақ мемлекеттігі мен құқықтық жүйелерінің дамуында маңызы зор болған жеті жарғыда да атап көрсетілген. Онда нағашы жиеніне 40 серкеш беруі керек деген нұсқауда болған. Міне, әз Тәуке заманнан жалғасын тауып келе жатқан жиен құрықты бүгінде ел жұрт біле бермейді. Дәстүрін дәріптеген, өткенін өшірмеген халық үшін бұл үрдістің ұмыт қалып бара жатқаны өкінішті. Ардақ тағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласыңыздар. Бүгінгі біздің тақырымыз жиен мен нағашы деп аталады. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Сағындығаға, сөзімізге тұздық болар сюжетімізді көріп алдық. Бұл жерде де жаңағы жиен құрық дегенді айтып кетті. Енді өзіңіз толықтыра кетіңіз. Мынау көрген сюжетімізде өте жақсы айтты. Мынау қыз төркіндеп келгенде, күйеуі жаңа өзінің сәбилерін ала келген кезде нағашы жұрты солардың құрметіне үлкен дастархан жасап, той жасайды. Сыбағасын береді. Сосын мынау жиен бірінші келіп атыр екен. Осы жиеннің қолына құрық ұстатайық. Осы жылқының ішінен, болмаса басқа тұяқты малдың ішінен құрықты қандай неге жануарға салатын болса, сол жаңағы жиеннің бәсіресі, жиеннің мінері деп аталған. Енді аға, бұл бұрынғы кезде. Иә. Қазір. Қазіргі кезде енді бұрынғыдай ол кездерде білесіз бе? Бір жылсыз қыз төркініне келмеген. Ал қазір енді бір жыл бойы төркініне келмей жүрген қызды біз көре алмаймыз. Өйткені үй арасы жақын болғандықтан ба, жоқ әлде мынау көлік қатынастарының осындай бір тез әкелетінен болғандықтан ба, бұрындары Алтай қыз, Алтай жазда бөлік-бөлік көшіп қонып жүрген қазақы көшпенді жұрттың бір жылдан кейін жаңағы келуіне байланысты, ал енді бүгінгі күні ондай қыздар болуы мүмкін, бірақ өз басым көрген жоқпын. Сол сал дәстүрді бүгінде жалғастырып келе жатыр. Сол барма сондай жалғастырып отыр. Енді қазір өзіңізде қалай? Қазір анау балаға қолына құрық ұстатып, жылқыны аралатып, жылқыға құрық салдырмасаң да, сол жылқының жаңағы бағалап соның ақшасын береді. Мысалы, күйеу балаға сол баяғы шапаны деп костюм шалбарын кигізеді. Қызына төркіндеп келген бұзаулы сиыр немесе құлымды бие арнаған, оның да жаңасына бағасына байланысты қызына да сыйлық жасап, бүгінгі күні сол дәстүрді жаңаша түрде жасап жатырмыз. Енді қазақ айтады ғой, дәстүрдің озығы бар, тозығы бар дейді. Енді барлығын осыдан бірнеше ғасыр болған дүниені бүгін қайталаудың ол түкке қажеті шамалы, бірақ сол дәстүрдің үрдісінде сондай құрмет жасау, ол біздің қазақтығымыз, біздің әдет ғұрпымыз, біздің салт дәстүріміз. Енді Сағындығаға, Қарлығаш апай, осындай салт дәстүріміз егерде жаңағыдай айтып отырмыз ғой, қайталамаса, иә, қайталап жатсақ неге деп, иә? Мысалы, енді осыдан біздің қазақ халқы жиеннің өзін кім екенін білмей отыр. Мүмкін осы салт дәстүріміз жаңағы ескіріп кеткендіктен бе, бұны қазіргі таңда ешкім қолданбайды, сондықтан ба? Қарлығаш апай, дұрыс па жалпы? Жоқ, енді мен дәл осыған қосылмаймын. Дегенмен енді әрине көпшілігі білмеуі мүмкін,
бірақ үлкен кісілер, көпті көрген, үлкен аталар, әжелер балаларына сырғып айтып отырады, аңыз әңгімелерде айтып отырады. Сондықтан да енді жастар бұл жөнде ештеңке сезбейді, білмейді деген әңгімеміз, бірақ біздің халық еліктегіш. Мынау батысқа неге еліктейміз де, мынау орыс халқы ортамызда жүргендіктен жиендемейді, менің двоюродной сестрам, троюродной деген сондай әңгіме жүріп атады, оны құлағымыз естіді, ол әрине дұрыс емес. Сондықтан осындай жағдайлар болмасы үшін жиеннің кім екенін, нағашының кім екенін жастарымыз біле жүргені дұрыс. Жағы мынау ертеректегі біздің салт-дәстүрімізді жастар білсе, қазір оны қандай да жағдайда болмасын, жаңа Сағындық айтып өткендей, ақшалайды, айтып, түсіндіріп беріп жатады. Мысалы, той томалақта болып атқанда, тұсау кесіп атқанда, жиендеріне нағашылары сондай нелерін жаңа конвертке салып, мынау тайы, мынау қырқ серкеші, мынау осындай несі деп айтады. Бірақ енді соны елдер мына конверттің қырқ серкеші несі, бәсіресі несі, тайы несі деп білмей қалуы мүмкін. Сондықтан да осындай қазіргі мына ұйымдастырып отырған дүниелеріңіз аса қажет. Біздің болашақ ұрпағымыз біздің тарихымызды, өткен тарихымызды, біздің өткендегі керемет дүниелерді осы үлкен ата-апаларынан қалған, анау бұрынғы заманнан келе жатқан жақсы тәрбиелерімізді білуі керек. Біліп барып, ары қарай өздері қандай түрде жалғастыруға болатынын өздері өмір көрсете жатады. Сондықтан да жаңа біз айтып кеттік қой, жаңа Сағындықта жақсы айтты, мына жиен құрық, сонғы жиен құйрық деген бар. Жиен құйрық деген бұл енді бір ертеректе бір аңыз әңгімелерден біздің естуіміз бойынша Қайқы би деген би болған екен. Сол кісі керемет елді аузына қаратқан орақ тілді бүкіл ел сыйлайтын адам болған. Содан сол кісінің үйіне жиені Смет деген жігіт, жақсы жігіт болған, сол келген екен. Қызының ұлы, жиені. Жаңа Смет келіп, нағашысына сәлем берейін деп келдім деп. Ол кезде қазақ халқы жиен келсе, барлық жиған тергенін алдына ұстайды. Жиеннің таңдауы бойынша, кетерде біздің қазақ халқында жақсы дәстүр бар, бұйым тайыңыз не деп сұрайтын. Соны жиеннің бұйым тайың не деп сұрағанда, жаңағы жиен де ақылды жігіт көрінеді. Айтады, ата, мен мына сіздің жақсы керемет қойларыңызға көзім түсіп отыр. Осы келесі жылы осының ішінен бір 20 қозыны маған бересіз ба дейді. Біреу емес, екеу емес, 20-ны бірақ сұраған екен ғой. Енді ол кезде мал көп қой, мал көп, жер тола мал. Сол кезде атасы айтқан екен, балам жарайды, осы қойлар еркек қозы тапса, бәрі сенікі болсын деген екен. Бәрі еркек қозы тапса, бәрі сенікі болсын, біреуін және қосып берейін деген екен. Содан құйрығында түймесі бар қозы деген. Түймесі бар қозы деген. Содан жиен құйрық деген. Жиен құйрық деген содан шыққан. Мен жаңағы ешкі мен кішкене шатастырып алып отырым, оны кейін айта кетем. Содан келесі жылы бала келсе, жаңа қойдың бәрі қоздаған, бәрі құйрығында түймесі бар, жаңа қазақы әдемі домаланған қойлар қой. Сонгейін енді міне айтқанын келді деп, жаңағы жиеніне бәрін беріп жіберген екен. Содан баста бұл жиен құйрық деген осы неден қалған екен. Енді одан кейін біздің қырық серкешіміз және барына қазақтың дәстүрінде. Содан жаңа ана бала және келіп, келесі жылы атасының ешкілеріне көз түседі ғой. Ешкілеріне көз түсіп, ата енді міне, осы жолғы бұйымта енді мына ешкілеріңіздің лағын алсам деп келдім дейді. Сонда атасы айтқан екен, жарайды, мен осы ешкілерім бәрі еркек лақ тапса, сенікі болады, үстіне бір лақ қосып берем деп. Келесі жылы кегенде жағы ешкілер 40 еркек лақ тапқан ғой, 41-ші боп бір лақты қосып, жаңа 41 не деп, серкеш деп, содан қалған дәстүр екен. Оның енді аяғында және бір кішкене дүниесі бар, бұдан бала кішкене дәндеп, неметіп, содан кейін бұл өші жылқыға көз түседі ғой. Анау жайылып жүрген шұбар жылқыларыңыз қандай керемет, енді соның құлынан алсам дейді ғой. Сон атасы кішкені ойпырая, мұна жиен қаттырақ кетіп баратыр ғой деп, енді несін қайтаруға болмайды.
мақұл енді келес жылы келерсің деген екен. Келес жылы келсе, өңкей күшті жүйрік нелер құлындар, биелер құлындаған. Атасы кішкене қимай қалатты, жасырып қалады енді баладан. Жасыратты, ой, бұлай кішкене болмады жиен енді деп. Бергісі келмей тұрмасын? Бергісі келмей қалады енді. Сон тайынша торпақ. Соны алдына сабайдатқан екен. Енді қалғаш апай, айтыңызшы, жалпы неге жиеннің сұраған затының барлығын беріп отырған? Жоқ, қазір мен айтайын енді сол. Жаңа тайынша торпақты алдына салып берген ғой. Сон жиен ренжіп кетіп қалған. Сол жылы жұт болып, ана кісінің малы қырылып қалған. Соны қазақ халқы, соны әдет құрып, жиеннің көңілін қалдыруға болмайды. Жиеннің назасына жолығуға болмайды. Жиеннің айтқанын қайталамай беру керек деп, содан жиен не сұраса соны берген екен дейді міне. Жиенді қандай қастерлеген? Неге ер жігіттің, жақсы жігіттің, жақсы жігіт болуы нағашыдан дегеннің өзі осы бір неге келіп тұрады. Себебі нағашылары әр уақытта жиеннің тілеуін тілейді. Жиенім жақсы болса екен, жақсы атын шығарып жүрсе екен деп. Қыз балалар ренжімесін, қыз балалардың керісінше қазақтар несін көтерген. Міне қызымыздан туған жиеніміз мынандай керемет азаматтары болды, ел азаматы болды, елінің қамын ойлайтын азамат болды деп. Міне сондықтан осындай ұлт дәстүрлер жалғасқан сол кезде. Түсінікті, қарлығаш апай, рахмет. Енді Сағындығаға айтыңызшы, қыздарыңыз бар ма сіздің? Екі қызым бар. Осындай жаңағы немерелеріңізге, немере деп уже үйреніп кетті ғой. Жиендеріңізге жаңағы сұрағандарын бердіңіздер ме? Әрине. Мен енді бұл жерде мынау былай ғой. Нағашы мен жиеннің арасындағы балталаса бұзылмайтын туысқандықты біз бір бөтен адамдармен таныстырған кезде жиенім деп таныстыруымыз мүмкін. Атын атап түрін түсінген сияқты. Абылай қыздан туғанның қиығы жоқ дейді қазақ. Сондықтан ол қыздан туғанда немере, бірақ жиен немере. Жиен немере. Сізді деп айтасыз. Ал енді мен немере деймін. Мысалы, иә. Онда тұрған бұл жерде одан бүлінетін еш нәрсе жоқ. Бірақ тіпті былай өтетін адамдармен, жаңа болған құдалармен таныстырған кезде жиен немерем деп айтасыз. Иә, дұрыс. Ал енді қыздан туғанның қиығы жоқ деген мекші, ол қыз баладан да туған, ұл баладан да туған. Бірдей сөз. Бұл дәстүрімізге бір қайшы дүние емес. Мынау былай ғой. Дәстүрге ол сен немереңді, жиеніңді немере дегеннен дәстүр бұзылып кетпейді. Мысалы, әр елдің салты басқа, иттері қарағасқа демекші, мысалы, анау еврейлер қыз баладан үрбітеді. Өздерінің тұқымдарын. Біз ол баладан үрбітеміз. Бірақ мен неге өзімнен қызымнан туған жиенімді жиен деп жаңағы бөлек деп. Енді аға, жиен дегеніміз бөлектеу деген мағына ма? Жоқ, бөлектеу деген емес. Бірақ енді қараңыз, жиен немере дегенде тұрған ештеңе жоқ деп айтқым келіп отыр да мен. Сондықтан менің жиен немерем деймін. Одан менің құдаларым да, басқаларыма да, бүкіл қазақ халқына келетін ешқандай бір нұсқан жоқ. Енді аға, ол жаңа хабардың басында да айтып кеттіңіз, қарлығаш апай да айтып кетті. Ұлдан туған баланы немере деп атаймыз. Ал мысалы, жиен деп айтсаңыз, сіздің қыздарыңыз ренжіп қала ма? Не болмаса жаңағы жиен немерелеріңіз ренжіп қала ма? Жоқ, ренжімейді. Енді онда неге сіз бөлектеймін деп отырсыз? Енді жиен немере дедің не? Немере дедің не? Мен үшін бәрібір. Енді көрдіңіз ба, сіз неге өзіңіздің жаңағы ұлдарыңыздан туған балаларды немере деп, қыздарыңыздан туғанды жиен демейсіз? Енді... Жоқ, олай да айтуға болады. Мысалы, мен өз басымдағы дүниені айтып отырмын да. Мен мысалы, менің де нағашыларым бар. Бірақ мен ешқашан мынау жиен, сен жиенсің деп айтып көрген жоқ. Сізге немере деп? Иә, немереміз деді. Бірақ бүтін адамдармен былай өз ішкі арамызда, нағашы мен жиеннің арасында, ал енді басқа бөтен адамдардың арасында айтады, міне мынау біздің жиен немереміз. Білдіңіз бе? Сондықтан, түсіндіру үшін, ара жігін ашып. Сондай да ара жігін ашпасаң, абылай күнделікті өмірде өзіңнің арыңда жүрген дүниені, оны жаңағы жиен деп, немере деп, бұрынғы кезде мүмкін жиен деген сөз бір
бөлетіндей сөз болмаған шығар. Қазіргі күнде бүгінгі заманның талабында бүгін адамдардың түсінігінде оны басқаша түсінігі мүмкін. Сондықтан да мен өзімнің анам айтып отыратын, бұл енді қазақ халқының сөзі, жаңа қыздан туғанның қиы жоқ деп. Маған қыз да, ол да бірдей. Сондықтан да жаңағы Қарлығаш апамыз айтты ғой, қырық серкеш, бұл жем мен нағашының ортасындағы қарым-қатынасты жақсартатын, бір-біріне сый құрметін арттыратын сыйлық тарту таралғы болып есептелінеді. Сағындыға, сөзіңіз аузыңызда, бізге хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап алайықшы. Саламатсыз ба көрермен, сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап отырмыз сізді. Мен айтайын деген, Сағындықтың айтып отырған дұрыс емес. Қыздан туған баланы қызды жиен деу керек, ұлдан туған баланы немере деу керек. Оның ешқандай бөліп жаратын жоқ. Кейбір мына ұлы жоқ қызы ғана барлар бар. Солар немере деп мына халықтың ішінде теріс пікірлер туғызып жүрген солар. Оны шатастыруға болмайды дейсіз ғой, иә? Шатастыруға болмайды. Ол ешқандай не дейміз? Өз атымен атау керек әркімді. Болды. Оны мен үйден немере деймін, құдалар келсе жиен немеремді айту керек пе ондай әңгімені? Жиен ба, жиен деп айту, ол да үлкен жақсы сөз. Аға, енді өзіңіз нағашымен жиен арасындағы жалпы салт дәстүрді, ырым тыйымдардың барлығын білесіз бе? Соны ұстанасыздар ма? Біз өзіміз ұстанамыз. Сонда айтқан адамдарды мен өзім қаламайын. Біреу келінім, мен қызым деп айтам болашақ, ондай бола мүмкін. Келіннің аты келін, жақсы келін қызымнан артық болуы мүмкін мысалы. Сол сияқты әр нәрсені өзінің атымен атау керек. Өзіңізді таныстыра өтіңіз, көрермен есіміңіз кім, қай жақтан хабарласып отырсыз? Жақсы, сау саламат. Рахмет хабарласқаныңызға, алғыс білдіреміз. Қарлығаш апай, енді жалпы немере деп атай беруіміз дұрыс деп отыр Сағындыққа. Сіздің ойыңыз? Жоқ, ол немере екені рас. Ұлдың баласы да, қыздың баласы да. Қыздың баласы барған жеріндегі атанасы немерем деп мысалы айтады. Қабылдайды. Ұлдың баласын мына өзінің үйіші бәрі немерем деп қабылдайды. Екеуі де немере, бірақ мынау ата-бабамыздан келе жатқан дәстүріміз бойынша біз кімнің кім екенін білу керек. Ол шеттету емес. Керісінше жиенге көп мына кеңшілік жасайды қазақ. Мысалы, мен өзім кішірек кезімде, төркініме барған кезде, менің әке шешем, бауырымның балаларына, менің балаларымды айтатын, ана жиенге тимеңдер, қолдарын бетіп қалтырап қалады деп. Сонда, әте қорқыты бай, одан қалтырамайды ғой. Сонда жиенді ренжітуге болмайды деген әңгіме. Сонан кейін біз жиендеріміз келді деп, ол кісілер қуанатын. Ой, мына біздің жиеніміз бізді іздеп келді, атасын апасына сәлем салып келді деп, бүкіл ауылды жинап, жиендерін таныстырып, мына жиенім осындай, мына оқып атыр, мына жиенім мынандай деп, ел жұртымен, жағы менің бауырымның балаларымен, сендер бәрің бірге туған, біреуің ұлдың баласы болсаң, біреуің қыздың баласы, бір-біріңді сыйлап жүріңдер. Біздің дәстүрімізде жиенді төрге отырған, жиенді сыйлаған, жиеннің айтқанын, мына бұйымтай сұраған, бұйымтайының бәрін берген. Сондықтан балалар, сендер жиенді еш уақытта ренжітпеңдер деп, жиеннің несін өте көтеріп отырған қазақ. Жиенді құрметтеген. Одан кейін енді... Қарлығаш апай, неге осының барлығын енді жаңағы ренжітпеу керек, жаңағы кеңшілік жасау керек деп отырмыз? Не себепті осының барлығын жасаған? Оның бәрін жасаған себебі, біріншіден қыз жат жұрттық дейміз. Жат жұртқа кетті қызы. Ана Бауыржан бабамызды айтқан ғой, ең батыр қыз деп. Қыз білмейтін, бармайтын жерге барып, батырлығын танытып, сол елдің келіні болады, бала келін болады, дана келін болады, ана келін болады. Мысалы, мені батыр дейді, қыздар менен де батыр деген екен соғысы. Себебі білмейтін не жерге барады. Қанымайтын жерге. Қарлығаш апа, сөзіңіз аузыңызда. Кешіріңіз, сөзіңізді бөлейінші. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Көрерменнің ойығанда екен. Саламатсыз ба, көрермен? Менің ойығасайын деген сіздер, ол жиенінің жаңын кішкенде кезіндегі екі... Отбасындағы араласын айтып жатырсыздар да, бұл жиен болмайды, келге ат болмайды деген,
жиен деген жаңағы басқа адамның фамилиясы. Бұл қыз болсын жаңағы қыздан туған бала, бұл біздің фамилиясы, сол үйдің жаңағы үрім бұтағын жалғастырушы. Сол әуреттің жалғастырушы басқа, өзінің басқа алыптың, басқа жаңағы апарған кезінің. Сондықтан оны жаңағы жиен болмайды, жерге алып болмайды. Ал өзінің әуреттің жалғастыр Өзіңізді таныстыра өтіңіз, көрермен. Мен Фанисы, мен Дариға. Рахмет, Дариға бай, хабарласқаныңызға. Алғыс білдіреміз сізге. Яңа көрерменіміз айтып отыр ғой, жиен ел болмайды, желке ас болмайды. Бұл өте қатем мақал. Оның мақалдың жалғасы да бар ғой. Иә, оның мақалдың жалғасы да бар. Ұйқас үшін айтылған дүниелер ғой бұлар. Бұл мақал біздің қазақ халқының қызы мен қыздан туған жиені мен нағашысының арасындағы мақал емес. Неге десеңіз, мен сізге айтып берейін. Бұл қайдан шыққан? Мынау орыстың ұлы князьдарының бәрі біздің қыпшақтың қыздарынан туған. Жиен ба? Иә. Сол Годуновыңыз да, сол анау Иван Грозныйыңыз да Қажытарқандағы Кремльді шағып, қынадай қырып қыпшақтарды Кремльді Мәскеуге апарып салған біздің жиен. Сол кезде жиен ел болмайды деген мақал содан шыққан, соларға арналған. Ал енді бүгінгі қазақтың, кешегі қазақтың, өткен қазақтың жиені мен нағашысы бір-біріне өлсе де қылыш көтермейді. Бұл көтермейтін себебі жаңағы анау қыз ұзатылғаннан кейін, құда болғаннан кейін туған жиенді жаңағы үйіне шақырып, жас сый-сияпат көрсетіп, сұрағанын беріп, жиеннің еркелігін көтеріп, жаңағы жиенді ұруға болмайды, қолын қалтырайды деп, жаңағы айтып, құлағына құйғандықтан бұл туысқандық, сыйластық өте жоғарғы деңгейде дамыған. Біз мынау құс қанаты талатын үлкен жерімізде, ұлы жүз, кіші жүзден, кіші жүз, ұлы жүзден, орта жүз, ұлы жүзден, орта жүз, кіші жүзден, құда болған кезде бір-біріне нағашы жиен ешқашан бір жаңағы келіспей үшілік болмаған. Бәріміз бірақ тілде бізге кейбір кішкентай мемлекеттер бар. Азғантай ғана халық бір-бірін түсінбейді. Тілмаш арқылы сөйлеседі. Ал біз осындай ұланғайыр далада жасап атқан 300-дің баласы жаңағы қазақ. Бірақ тілде сөйлесеміз. Кейде бір жергілікті диалектикалар болмаса, бізге ешқандай тілмаштың ештеңе керек емес. Сондықтан да бұл жаңағы осы мақалды кейде біз бұл жаңағы нағашы мен жиеннің арасында бір қалжыңға айланып кеткен бір дүниелер болмаса, ол жаңағы тура айтылатын мақал емес. Сондықтан да көбісі осы мақалды өзіне арқау қылып, жаңағыдай шынымен ақ осындай дүниелер қалыптасып жатқан сияқты, иә? Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Ол кісінің ойын тыңдап көрейікші. Саламатсыз ба, көрермен? Алло, сәлеметсіздер ме? Алдымен өзіңізді таныстыра өтіңіз, біз сізді тыңдап отырмыз. Үштөбеден ғой бұл, Үштөбе қаласынан. Есіміңіз кім? Күмішжан апа. Күмішжан апа, тыңдап отырмыз сізді. Жетіне жолға жерге ас болмайды дейді. Жерге жиен ел болсын. Жиен жайлы болса. Жиен неге ел болмайды, жайлы болса. Жерге неге ас болмайды, майлы болса деп. Ел болса, жайлы болса. Жерге неге ас болмайды, майлы болса. Қазақ. Бұл бәрі дұрыс деген бұрынға ата салдымыздан кезек қан ғой, ол атанан борышы екі жаққа. Енді сіздің ойыңыз қандай? Тыңдап отырмыз сізді. Немере деп айта беруіміз керек пе? Жоғалды жиен деп жаңағыдай бөліктеуіміз керек пе? Бөліктенген демес қой, енді ол дұрыс жиен, жиен, немере, немере, бірақ та білмеймін, олай болып көрмеген. Алғаш қыз балалар жақтар кейінде барын беріп, барын салып беріп, барын апарып беріп жатасың.
Күмшан апа, енді жаңағыдай осы 40 серкеш, жиен 40 деген салт-дәстүрлеріміз бар, иә? Осындай салт-дәстүрлерді ұстанасыздар ма? Өзіңіз нағашыларыңыздан жаңағыдай алдым. 40 серкеш алып көрдіңіз бе? Алдым. Шешем, марқұмның шешесіне барғанда берді. Жаулы киіз, балаларға деп. Қызымның көзі деп берді. Ал өзіңіз жиендеріңізге бердіңіздер ме? Берем. Берем, сол сатта. Ұстанасыздар. Ұстанамыз. Рахмет хабарласқаныңызға. Ұстаныңыздар. Қарлығаш апа, жаңа сөзімізді жаңағы бөліп жібердік, көрерменіміз хабарласты. Сіз де қалай, жиендеріңіз бар ма? Жаңағыдай беріп отырасыздар ма? Аллаға шүкір, жиендерім бар, шөбере жиендер бар. Аллаға мыңда бір шүкір. Немерелерім деп атайсыз ба? Сағындық аға сияқты. Жиен қыздарым. Қыздарым деп атайым, мен ол кішкентай балалар ғой, оларға жиен демеймін, бірақ жаңағы үйге келген қонақтарыма менің жиен шөберем деп айтам. Жиен шар. Иә, жиен шар деп, иә. Жиеннен туған балаларды демек жиен шар деп атайыз. Жиеннен туған жиен шарларым деп атайын. Оларға қызым дейім, балам дейім болды, ол кішкентай бала ғой. Үйден жүргенде немерем деп айта бересіз, біреуге таныстырған жағдайда ғана айтасыз. Әлбетте, онда жөнін айтамыз. Жиен шар, жиеннің қызы мұны баласы деп. Сондықтан бүйірде тұрған ешқандай бөлу немес, сағындықты айтып кетті ғой, бүйірде мұна ағайынның татулығы, береке бірлігі, соны ойлау керек. Біз ана бөліп, мұнау жиен екен, ол ана елдің баласы, мұнау не мұна елдің баласы деп ажыратсақ, онда біз ел болмаймыз әлгі. Сондықтан біздің осы мұнау хабарды жүргізіп отырғанда дағы менің ойлайым, түпкі мақсатымыз сол жиен мен ағашыны бүкіл қалқымызды, қазағымызды біріктіру. Рахмет, Қарлығаш апай. Бізге тағы бір көрерменіміз бар екен, хабарласқан. Саламатсыз ба, көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Таныстыра өтіңіз өзіңізді. Қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Саламатсыз ба? Мынау студияда отырған азаматтарға. Сіздер мына нағашы жиен туралы пікір талас болып жатыр ғой. Өздеріңіз пікірлеріңізді айтып жатсыздар. Мен де бір ауыз айтсам деп едім, жаңа бір сөз болды ғой. Қыздан туған баланы енді тек қана жиен деп айтамыз деп, ол немере емес деп. Ал енді мысалы, бір адам айтып кетті, тек қана қызы болғандар не істейді деп. Менде мысалы үш қыз. Үш қызым бар, үш қыздан қазір Құдай берген төрт жиен немерелер бар. Немере деп неге айтпаймыз? Ол мысалы, ол балаларды менің қыздарым 9 ай көтеріп, толғатып туады. Олардың бойында, қанында 50% деп айтсам аз болмайды, қан бар. Сондықтан да жоқ, олар тек қана жиен деп айту керек деп, жаңа бір үлкен ер адам айтып жатыр. Әр нәрсені орнымен атау керек деп. Көрермен, енді. Орнымен атағанда дұрыс, бірақ та жоқ, ол сен жиенің ешқандай оны айтуға болмайды, немере деген сөздеріне келіспеймін. Ол менің қыздарымнан 9 ай көтеріп, толғап туған. Көрермен, сізді түсіндік. Немерем деймін, немерең жаңағы беретін нелерінде айтып жатсыздар. 40 серкеш, жиен 40. Көрермен, енді біз сізді түсіндік. Бір сұрақ қояйыншы сізге. Айтыңыз. Енді сіз немерем деп атаймын, жаңағы қыздарым 9 ай көтерді деп отырсыз. Жиен деп атасаңыз несі жаман? Жиен деген сөзде. Жиен деп айтамын, мына жиен неге айтпаймын? Жиен немерелерім. Иә. Жоқ, ол жиен екені белгілі ғой. Оны мысалы анау сіздің дауысыңызды естімей тұрмын мен. Тыңдап отырмыз, айта беріңіз ойыңызды. Мысалы, оны біз айтпасақта жаңа қыздың барған жері бетіп негіздеп тұрып айтып отырады ұлғида. Біз оларды, балаларды алып қоймаймыз, ол жаңағы сол үйдің ұрпағын жалғастырушы, сол әулеттің. Дұрыс па? Ал енді бірақ та, ой, бұл сенің нағашың. Мынау нағашың деп шұқылап отыратындар болады. Ол балаларды мен алып қоймаймын, мен тек қана өзімнің жақсылығымды, тәрбиемді, барымды беріп,
жаңағындай құрметтеймін. Сондықтан да жаңағындай бір адам айтып кетті ғой, ой, оны жиен деу керек. Жиен дейміз, жиен немерем. Ол айтатын жерде жаңағы айтып отыр ғой, танымайтын адамдарға мынау мен жиен немерем деп айтып таныстыру деген дұрыс деп. Дұрыс ол. Ал енді өз арамызда айта берсек түсінікті. Келген бетті ой, мынау мен жиенім деп бүйтіп сілкеген дұрыс емес деп айтып. Рахмет сізге, хабарласқаныңызға алғыс білдіреміз. Ардақ тағайын, бізге хабарласыңыздар, нағашы мен жиен деп аталады бүгінгі сұралғының тақырыбы. Біздің редакторларымыз осы тақырып жөнінде сауалнама жүргізген еді. Экранға назар аударып, соны көріп алайықшы. 40 кешті нағашы жиенге береді, кажется, е? Естімеппін оны. Баяғыда ерте заманда қазақта жиеннен, нағашыдан алатын жиен. 40 серкеш деген не? Енді ол 40 серкешім бар дейді ғой, нағашысында. Естім бар, бірақ енді айт алмадым. 40 серкеш деген не сөйледіңіз ба? Жоқ. Тағайын хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Ол көрерменнің ойы қандай екен? Сауалнаманы көрдік, бірақ жаңағыдай көпсі білмей жатқан сияқты. Көрерменіміз не айтар екен? Саламатсыз ба, көрермен? Саламатсыздар. Тыңдап отырмыз сізді. Сұрақ қой, бір ауыз айтайын дедім де тықырымды. Жақсы, тыңдайық. Сұралғы деген мен бағдарлама көріп отырмын. Мына жерде бір нәрсе айтылмай жатыр. Мына біз, мен Түркістан облысынан, Шымкент қаласы Түркістан облысы деп айтқандығы. Мына жерде біздің елде күйеуге, жиенге, қызға бата берді сөйді. Олар бата жасамайды. Қазақтың дәстүрінде. Сондықтан жаңағы мынау атау кезінде де дұрыс атаған дұрыс. Жиен ба, жиен. Қыздан туған бала. Мынада дұрыс айтып жатыр көрдер. Немере ме өзінің жаңағы ұрпақтан қанмен тарағанды. Ол солай атаған дұрыс болады. Рахмет. Рахмет хабарласқаныңызға. Шымкент қаласы Түркістан облысынан хабарласып жатыр екен. Жалпы айтыңыздаршы енді. Жиен деген сөзден неге жаңағы бәрі үркейді, я? Бізге бірнеше көрермендерімізде хабарласып жатыр. Неге осылай айтпасқа, неге ол да біздің немере, қыз бен ұлды қашанға осы біз бөлуіміз керек жалпы? Бұл бөлу емес. Бірақ түсінеді солай. Түсінеді. Жоқ, бұлай ғой. Жиен немере дегеннен дәстүр бұзылмайды. Ешкімге ол кедергі жасамайды. Әркімнің өз еркі. Жиен деп шұқыйсың ба, нағашы деп түрін түстейсің ба, сіздің мұнан қазір қараң. Сандыға, ал енді мен бір сауал қойыншы сізге. Жалпы немерені қоспай-ақ жиен деп айтқаннан не өзгереді? Ештен өзгермейді, өзгермейді, өзгермейді. Сондықтан айтып отырмын ғой, жиен десең де болады, жиен немере десең де болады, тіпті немерем десең де болады. Қалай сізге ыңғайлы дейсіз? Иә, қалай сізге ыңғайлы. Мен жаңа міне сауалнаманы көріп отырып, 100% білмейді. Сондықтан да біз қазір мынау мектепте әдет құрып, сал дәстүр сабағын кіргізуіміз керек. Біз ел болғымыз келетін болса, міне, сонда ғана біз жас ұрпақтың санасына сіңдіреміз. Қазір егер ата-анасы үйде айтпайтын болса, қайдан біледі? Иә, соны айтам, үлкен кісі жоқ болса мысалы, қалада өстік дейді, орысша оқыдым деп қазір бізде сылтау көп. Бірақ білем деген адамға бізде жазылып қалған дүниелер бар ғой. Кітаптарда, мынау дүниетануда неше түрлі осыған байланысты аңыз әпсаналар бар. Соны оқып та білді олар. Қарлашапайымыз қандай жақсы аңыздар айтып отырды. Сіз қарап отырсаңыз сол әпсаналарды біреу оқиды, біреу оқымайды. А бірақ соны оқыту үшін біз мектептен бастау керек. Дұрыс айтасыз, Сағындығаға сөзіңізді бөлейінші. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба, көрермен? Алло, саламатсыз, қайырлы кеш, барлықтарыңызға амандық тілеймін. Саламатсыз ба? Рахмет. Мен мына жиен нағашы деген, жиен ертең өседі, ол танымайтын адамды. Қыздың ұлдың балалары келешекте ұрпақ болады. Ал үйленіп бірге қайтыңдар, анау жиен бөлек, анау нағашы бөлек деп отырғандар. Бірін бірін танымаса,
мүшкеттер бөлшіндер. Екен қандары бар ғой дегенім. Анам қыздың қанады, ұлдың қанады. Сол үшін танып біл жүр көріп. Емегесі бір, үші бересі де, бірдің қаны деп. Әнесен күні, елен шетел сияқты үлден қосы болмайды. Түсіндік сіздің ойыңызды көрермен. Рахмет хабарласқаныңызға. Көрерменіміз айтып жатыр жалпы, қазіргі кезде жиен мен немере бір-бірімен араласпайды, көп көрмейді жаңағыдай деген сияқты. Жоқ, енді жаңағы көрерменнің айтуы бойынша, бұл жаңағы егер үйленіп қалса дейді, ол үшін бізде жеті ата деген бар. Бұл жеті атаны білу бөліну емес, сіз тегіңізді білуіңіз керек. Әрине. Әр кім, мысалы, шежірелер бар. Шежіреде жиеннің балалары қосылмайды мысалы. Сондықтан ол шежірде жазып қатталып қойған дүниені біз неге күнделікті өмірде түрін түстеп жиен деп жаңағы шеттетуіміз керек. Немесе мынау нағашы. Ай айналайына ол менің өзімнің тегімде, өзімнің руымдағы шежіремде қатталып көрініп тұр. Кімнің кім екен. Егер соны білетін болса, ол ешқашанда ол үйленбейді. Бүгінгі күні мысалы немеремен жаңағы жиенмен нағашының арасында қарым-қатынас қандай жақсы болатын болса, ол өлгенше бірін біліп өтеді. Иә, сандығаға енді дұрыс айтып отырсыз ғой. Сіз үйретерсіз, біз үйретеріміз, иә. Мысалы, жеті аталарын білмейтін қаншама қазағымыз бар, иә. Біздің хабарымыздың да аяқталуына бірер минуттар қалыпты, қорытындыласа, өздеріңізден бір-екі ауыз сөз сұраймыз. Қарлығаш апа. Енді бағанан бері көрермендерімізді айтып отыр, мынау бөліп отыр деп. Мәселе бөлгенде емес. Біз нағашы мен жиенді жақындату. Нағашы мен жиен жақын болса, жаңағыдай кері әсерлер болмайды. Жеті атаны білу, тегін білмеген тексіз деп қазақ тегін айтпаған. Текті білу керек. Кімнен тарадың, қайдан тарадың? Мына нағашы мен жиен, мінерде біздің ақындарымызда былай нағашы туралы, жаңа біз жиендерді көтеріп айттық. Енді нағашыға да мынандай не бітірген. Айналайын нағашы, артық оның бағасы. Еркелетіп жиен деп қарсы алады, қарашы. Біле білсең ағайын, ең сыйлы жұрт нағашың. Келген сайын үйіңе асырады бағасын. Жақсы болса нағашың, зор мәртебе табасың. Мынау тұрған нағашың деп той неде жақсылап таныстырады. Содан рақат табасың. Айқара ашып есігін, еркін кіріп барасың. Төрінен орын аласың дейді. Міне бір-біріне төрін сыйлап атса, бір-бірін жақсы қарсы алып атса, ең жақын тату жандар нағашымен жиен. Сондықтан бүйірде бөлісу емес. Тек тегін білу, нағашының кім екенін, жиенінің кім екенін. Сол әңгімені біз қозғап отырмыз. Біз айтып отырмыз ғой, 40 серкеш, 40 жиен құрық, жиен құйрық, 40 шұбаралы тай дейміз. Сол менің өзім басымнан да өткен. Мен мысалы нағашыларыма жиендік жасап, өзімнің туған нағашымның үйіне барған кезімде қабырғада әлеулі тұрған мылтыққа көзім түсті. Сұрадыңыз. Сосын тағы да көрсетіп отыр ғой, мынау атаңдікі, мынау атаңның атасының белдігі деп күміс кісе белбеуді көрсетті. Мүмкін балалығым ба, жоқ шалалығым ба, жоқ әлде жиендігім ұстады ма, осыны мен нағашы сізден қалаймын дедім. Сонда мен нағашымның бір сөзге келмей, әкесінің кісе белдігін маған беріп жіберді. Ол күміс кісе белдік менің үйімде тұр. Мылтықты қоса берді. Ол мылтықты мен әкеліп, қазір өзімнің туған інім Бауыржанға бердім, Бауыржанның үйінде тұр. Демек, сіздің нағашыңыз салт-дәстүрді ұстанған, қазақтың жаңа әдет-ғұрпын барлығын білетін, нағашыны жаңағы жиенді ренжітпеу керек дегенді жақсы білген сияқты. Жақсы білген. Сондықтан да міне, нағашы мен жиеннің арасында ешқандай да бір түсінбестік жоқ. Біз мынау сіздердің осы хабарда жаңағындай пікір әрауан болады әрқашанда. Сондықтан да қатып қалған дүние жоқ. Мынау дұрыс, мынау бұрыс деп айтуға болмайды. Ең бастысы нағашы мен жиеннің сыйластығы. Бір-біріне татулығы, бір-біріне деген қарым қатынасы. Сондықтан да мынау қазақ бекер айтпайды ғой, жігіттің жақсы болмағы нағашыдан дейді. Жемістің жақсы болмағы ағашыдан дейді. Қандай болғанда да нағашының көп дүниелері жиенге қонады. Жеті ата сайын, бес ата сайын нағашының қасиеттері жаңағы жиенге қонып атады. Сондықтан да жаңағы үш жұрты болатын болса, ер жігіттің өз жұрты,
қайын жұрты, нағашы жұрты деген сияқты сол, нағашы жұрты. Ең ұлық жұрты сол нағашы. Рахмет, сағындығыға сіздерге алғыс білдіреміз. Біздің хабарымыз аяқталды, қарлығаш апайы. Ренжімеңіздер, алғыс білдіреміз сіздерге. Қымбатты көрермендер, мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын, аман болыңыздар.